Алматы қаласы, Алатау ауданы, 149-жалпы білім беретін мектептің 9 В сынып оқушысы Болысбай Перизат. Өлең — сөздің патшасы. Өлең — сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ел данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмып келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлеңге әркімнің-ақ бар таласы, сонда да олардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс, сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы? Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерді бай деп мақта жоқтан қармап. Мал үшін тінін безеп, жанын қиып, мал сұрап, біреуді алдап, біреуді аралап, жат елде қайыршылық қылып жүріп, өз елін бай деп мақта жоқтан.